Нарықтағы білікті IT мамандары білім беру үдерісіне тартылатын болады. Бұл білім берудің барлық сатысында белсенді түрде жүргізілетін болады. Бұл туралы білім министрі әлеуметтік желідегі парақшаларында тарқатып жазыпты. Ағарту саласын цифрландыру, IT саланы дамытудың алғы шарттары әрине құптарлық. Алайда оның тетіктері түбегейлі қарастырылды ма, және ол қалай жүзеге аспақ? Бүгінгі бағдарламамызда біз дәл осы мәселеге тоқталсақ деп отырмыз. Кеш жарық. Қадірлі көрермен, өздеріңізбен бірге әдеттегідей Мирам Гүлмәдәлі және бүгін бізбен тікелей байланысқа шығып тұрған қонақтарымыз таныстыра кетейін. Миржан Темирбек мырза, бұл кісі информатика пәнінің мұғалімі, Нартай Ибраев мырза, Көкшетау қаласы Жоғары Техникалық Колледжі директорының орынбасары, және Айатшан Ахметша мырза, Нұр-Сұлтан қаласы нөмірі 93 мектеп гимназиясының директоры. Қайырлы кеш, құрметті қонақтар. Сонымен алғашқы сауал, Айатша мырза, өзіңізден бастасақ деп отырмыз. Енді білім жаңағы Асқат Аймағамбетов мырзаның айтып отырған негізгі мәселесі мектептерге қатысты мәселе оның ішінде. Но IT мектептерді дамыту, ол кісінің мәліметінше елімізде 25-тен астам IT мектеп ашылды деп отыр, иә. Және осы саладағы жеке мектептердің де үлесін көбейту. Осыған қатысты сіздің пікіріңіз, жалпы біздің мектептердегі қазіргі жағдай сіздің көңіліңізден шыға ма? Басшы ретінде IT саласының жағдайы қандай? Мүмкіндік болса сәл алысырақ отырсаңыз, иә, камерадан сәл алысырақ отырсаңыз, иә, сізді көру мүмкіндігі. Аха, жақсы. IT саласының жағдайы шыны керек ойлантады, өйткені соңғы жылдарда IT саласының дамуы біз ойлаған шектен өте тез дамуда. Ал дәл осы IT саласының жалпы ақпарат технологияның дамуына білім беру саласының жылдамдығы ілеспей қалды деп айтуға болады. Мүлдем қазір IT саласының бір күнде біз ойлаған кешегі дайындаған мамандар бүгін жарамсыз болып қалатын жағдайлар жиі кездесіп жатыр. Өйткені бір ғана IT саласының енді кез келген ақпарат технологияның жылдамдығын бір жыл бұрынғы жағдайды бүгін елестету қиын. Мысалы, бір жыл бұрын біз онлайн оқу туралы ойланып па едік? Бір жарым жыл бұрын біз онлайн оқытамыз деген Қазақстанда қаншама онлайн платформаларды, онлайн білім беруді, тіпті осы сізбен біз сұхбат жасап отыратын деңгейдегі дүниені біз ойланып едік. Өте аз деңгейде қабылдайтынбыз. Бүгін толыққанды көптеген сала онлайнға көшіп жатыр. Ал білім беруге бұл тіптен әсер етеді. Ал біздегі университеттердің информатика пәнінің мұғалімдерін, IT технологтар дайындауы бүгінгі күнгі сұранысқа қаншалықты ие? Қаншалықты бүгін сұранысқа ие мамандар дайындап жатыр, яғни. Осы дүние ойлантады. Өйткені мектептердің оқулықтарының өзі 4 жылда бір жаңаратынын ескерсек, ал 4 жылда IT саласы мүлдем басқа бағытқа мүлдем ауысып кетеді. Ал бұл жылдамдық лесе ма? Мысалы, оқулық заң бойынша 4 жылда бір алмасу керек. Бірақ ақпарат технология пәнінің мін жерде мұғалімдерді мамандар отыру, 4 жылда ақпарат технология мүлдем басқа салаға ауысып кетеді. 4 жыл бұрын кәдімгі сайт құрастырудың дүниесі 4 жылдан кейін мүлдем басқа. Ол программаларды ешкім істетпейтін жағдайға кетіп қалады. Түсінікті. Енді мынандай сауал, осыны ғана сұрағым келіп отыр өзіңізден, Айатша мырза. Қазір, өзіңіз басқарып отырған мектепте, мысалы, IT мамандар жеткілікті ме? Және олардың біліктілік деңгейі сіздің көңіліңізден шыға ма? Енді дәл қазіргі талап үшін жеткілікті. Бірақ дәл қазір қойылатын талап төмен талап деп ойлаймын. Сұранысқа сай есептеген кезде төмен талап. Жақсы, бізде осы пәннің мұғалімі отыр, арамызда информатика пәннің мұғалімі. Өзіңізден сұрағым келіп отыр, иә? Сіздердің енді Айатша мырза да айтып жатыр, министр мырзаның да аузынан осындай ақпарат шығып жатыр, иә? Яғни біздегі оқу орындарындағы IT саласы мамандарының тапшылығы, олардың біліктілік деңгейінің төмендігі қаншалықты келсесіз осыған? сізден сұрап отырмыз. Айта беріңіз. Информатика пәнінің мұғалімі. Ол кісінің даусы бар ғой, е? Жалпы бізде информатика пәні бастауыштан бастап оқытылады, 3-4 сыныпта АКТ деп кетеді, ары қарай 5-11-ге дейін информатика пәні оқытылады. Енді бұл жерде информатика пәнінің мазмұны қазіргі кездегі жағдаймен, бұрында Facebook парақшада бәрінде айтып жүрмін, көңілге қонымды емес, өйткені барлық жерде, мысалы 3-ші сыныпта жасалған бағдарламада оқушылар өздері біліп келген, бәрін оқып біліп келген оқушы ретінде қарастырылып, материалдар берілген, оны бұрын 7 сыныптарда өтетін. Сондықтан бұның бағдарламасының өзін қайта қарау керек деп есептеймін. Болашақта уже 1-2 сыныптан бастап қосқалы отыр, бірақ проектіде онда не қарастырған жайлы біз әлі интернеттің сапасына байланысты үзіліп жатыр, иә. Дие дамуға түсетін ғылым болғандықтан оның жаңарып отырады, сондықтан ол көшкелесу үшін біз жаңағы оқу бағдарламасын ең бірінші түзеуіміз керек, онда жаңағы базалық білімді қалыптастыруымыз керек. Бізде ол әлемге дейін қалыптаспаған, ол жерде жаңағы барлық материалдардың бәрін үзіп-үзіп 1 сағаттан 2 сағаттан берген, оны оқушы пән сабақта меңгеріп шығу мүмкін емес. Естіліп тұр ма? Иә. Миржан, осы тұста өзіңізден сұра кеткім келеді. Жаңа айтып отырсыз ғой, иә, жалпы оқушының қабылдауы қиын деп, иә. Ал енді өзіңіз ұстаз ретінде, дәл қазіргі мынау әлемдік цифрландыру саласында болып жатқан өзгерістерден қаншалықты хабардарсыз, қаншалықты бір ілесіп отыра алып жүрсіз? Әлде сізге де сондай бір мүмкіндіктер ашып, сізге де бір біліміңізді жетілдіруге мүмкіндік жасау керек па? Мен көбінесе жаңағы информатика саласы бойынша жаңағы өзімді-өзім жетілдіріп отырам, постоянно жаңағы көштен қалып қоймас үшін жаңадан шыққан бағдарламалармен соңына ілесіп отырамыз. Енді бұл көшке ілескен кезде бізде қазір компьютерлік техникалар барлық жерде беріп жатыр. Мысалы, Алматы облысында бізде де беріп жатыр, бірақ осы компьютерлік берілген техниканың сапасына да тікелей байланысты. Яғни көп жерде, мысалы, арзан дүниені алып келеді. Онымен жұмыс жасаған кезде, мысалы, көп кедергілерге кездесіп жатамыз. Сөкті, енді ол жерден екеуіңіздің сөзіңізден бір қорытынды жасасақ, Айатша мырза және Миржан мырза. Демек, ең бірінші мәселе ол мамандардың біліктілік деңгейін көтеру. Және екінші мәселе, менің түсініп отырғаным, ол қазіргі оқулықтардағы берілген ақпаратты реттеу, яғни база жасақтау деп отырсыздар ғой. Алып қосарларыңыз бар ма осыған? Айатша мырза. Бұл жерде айтып отырған дүние, Миржанда, бұл жерде бүгінгі заманға сай бағдарламаны жаңарту. Өйткені бізде 4 жылда бір жаңарады, бірақ өкінішке орай информатика пәнінің бағдарламасы болсын талап, анау бір 10 жыл бұрынғы талаптарында қалып кетіп жатыр. Яғни бүгінгі күнгі сұранысқа ие бағдарламалармен оқыту мәселесін қарастыру керек деп отырмыз бұл жерде. Түсінікті. Нартай мырза, енді сіз колледждің атынан қатысып отырсыз. Жалпы мынау жоғарғы оқу орындарына басқа бір компанияларда болсын мейлі, ұлттық компанияларда жұмыс істеуі мүмкін ол азаматтар, бірақ ең бастысы IT саласының маманы болса, оның ғылыми дәрежесіне басқасына қарамай осы сабақ беруге тарту мәселесі де көтерілді. Егер колледждерге де, сіздерге де осындай мамандарды тартудың қажеттілігі бар ма, бүгін жоқ па? Сіздердегі жағдай қалай? Қайырлы кеш, құрметті әріптестер. Әрине, жағдай өте күрделі. Өйткені мектептен келген 9-шы сыныптан, 11-шы сыныптан кейін келген абитуриент студенттер деңгейлері әртүрлі. Ауыл аймақтардағы оқушылардың деңгейі қаланың оқушыларының деңгейінен әртүрлі. Бірақ біздің колледждің бағдарламаларына үлгереді. Әрине мамандар тартып өзінің деңгейлерін көтеруге мамандар тарту қажет. Колледжге де IT саласының мамандарын тарту қажет. Енді сіздің басқарып отырғаныңыз ол техникалық колледж ғой, иә? Техникалық колледж, иә. Жалпы осы IT саласының қазіргі деңгейі сіздердің колледжіңіздің немесе басқа да колледждердің қазіргі деңгейі көңіл көншітерліктей дәрежеде ма? Енді мен білімше жаңа сіздерге жаңа құралдар алып келініп жатыр, мемлекеттің жаңағы жас маман бағдарламасы ғой деймін, қателеспесем осы бойынша, иә? Қазір жабдықтау жүріп жатыр ғой. Осы тұрғыдан алып қараған кезде сіздерде мынау IT бағдарламалар, қажетті IT технологиялар жеткілікті ме қазір? Техникалық жағынан алып қарағанда. Соңғы 2 жылдың ішінде біз деңгейді өте жоғары деңгейге дейін көтердік. Жас маман жобасы аясында 2 компетенция орталығын аштық. Барлық онда виртуальный реальность кабинетін аштық. 3D принтерлар, фрезерлер деңгей қазіргі таңда жақсы. Халықаралық WorldSkills сайысына дайындалу компетенциялы орталықтарын аштық. Жағдай жақсы. Түсінікті. Енді осы тұста тағы бір мәселені сұрай кеткім келеді. Мынау министр мырзаның көтеріп отырған мәселесі, жаңа мұны айтып өттім. Ғылыми дәрежесі жоқ болса да мамандарды мысалы жоғарғы оқу орындарына тарту, иә, IT саласының. Бұл мамандардың педагогикалық сіздердің пікірлеріңіз, білімі болу қажет па? Сіздер қалай ойлайсыздар? Әлде мүлдем оған қарамауға қажет пе? Ең бастысы сол IT саласының маманы болса болды ма? Айатшан мырза. Иә. Қазір бір нәрсе бар ғой, кәсіби және бейкәсіби, әуіз қой мен кәсіби. Әуіз қойлардың кәсібилерден озып кеткен жағдайын біз мойындауымыз керек. Өйткені IT саласы, ол қазір мамандық болмай қалды, ол кәдімгі адамның шығармашылық жұмысы. Ал шығармашылыққа бейім адамдар қазір оқыған, 400 университет оқыған адамдардан әлдеқайда жоғары жағдайға шығып кеткен. Өзіміз әлемде әртүрлі IT компаниялардың жасаған өнімдерін де көріп отырмыз, өзімізде де. Қаншама IT саласының мамандары университетте IT саласының оқымаған. Сондықтан, мысалы, журналистикада да бар үрдіс бұл, шығармашылық жұмыс ретінде оқымаған басқа саланың мамандарын тарту мәселесі. Сондықтан IT саласына бұл белгілі бір дәрежеде серпін береді, сонымен бірге жұрттың да қызығушылығын оятады деп ойлаймын. Сондықтан бұл құптарлы үрдіс. Түсінікті. Миржан мырза, енді жалпы көрерменге түсінікті болу үшін айтып өтсеңіз, иә? Мысалы, 11-ші сыныпта мектептің қабырғасын бітіріп шыққан кез келген түлек, оның IT сауаттылығы қандай деңгейде болады? Ол қандай бағдарламаларды қолдана алады? 11-ші сыныпты бітіріп шыққан оқушылардың деңгейі? Қазір жаңартылған бағдарлама бойынша бізде жаңағы жасанды интеллект, сосын кейін жаңағы стартаптар, сосын кейін жаңағы мобильді приложенияларды программалауды үйреніп жатыр. Бірақ негізінде жалпы бұны бір жүйеге келтіру керек деп есептеймін. Өйткені мысалы жаңағы бастауыштан жоғары қарай кететін буындарда оқушылардың жаңағы өзінің навыктары болу керек, клавиатурамен жұмыс жасау, пернетақтан комбинацияларын білу. Ал біз қазіргі жаңартылған бағдарламада ол оқушылардан ол клавиатура анамнау ештеңе сұрамайды, келетті жаңағы отырғызады да мынандай тексттер, мынаны мынаумен жұмыс жаса деп. Сондықтан ең бірінші бастауышта жаңағы базалық білімді қалыптастыруымыз керек, жаңағы компьютер не екенін, жаңағы пернетақтамен жұмыс, тағы басқалармен. Содан кейін барып оқушының сұранысына қарай жүзеге асырса, өйткені ол жерде жаңағы интернет программалау бар, жаңағы Python тілінде программалау бар, оның әртүрлі ойындарды бағдарламалау, жаңағы тағы басқа секілді өте үлкен салалар, бірақ соның барлығын бір-біріне кірістіріп, өз аптасына 1 сағат, соның ішіне кірістіріп берілген. Бұл әрине оқушыларға кішкене ауырлау соғады меңгеруге, өйткені бұның барлығы өзі әр жаңа тақырыптың өзі мамандандырылған кәсібилікті қажет етеді. Мысалы, жоғары сыныптарда үшті графика дегенді өтеді. Жаңа мына ағамыз айтып өтті ғой, колледжде мен өзім осы Семейде 2 апталық, 3 апталық курстан өттім. Сол жерде действительно Семейдің электротехникалық колледжі ғой, дейміз ұмытпасам. Сол жерде материалдық база бәрі жасақталған, 3D принтер бар. Сол жерде жаңағы үш өлшемді графикамен жұмыс жасау, онымен қалай жұмыс жасап, сол жасалған макеттерді қалай басып шығару керек. Соған бізге алғышарттар ретінде жаңағы курстан өткізіп, сол жерден жұмыс жасатып үйретті барлығын. Енді біз оларды оқушыларға меңгерту үшін, мысалы, таңдау сағаты есебінде алып жүрміз жоғары сыныптарға қазір. Бірақ жаңағы көп жағдайда компьютерлік техниканың күші жете бермейді оған. Мысалы, өзі 1 минуттық, даже бір 25 секундтық ролик жасау үшін компьютер, мысалы, 2 сағат, 3 сағат тұрады оның. Конечно, онан кейін оқушының қызығушылығы да жаңағы төмендей береді. Рендер деп атайды ғой деймін, оны қателеспесем. Блендер. Рендер деп атайды. Енді қанша пайызы осы сіз айтып отырған оқушылардың, яғни 11-ші сынып бітіріп шығатын түлектердің, қанша пайызы жаңа өзіңіз айтып өткен программаларды расында біліп, соны қолдан алатындай деңгейде бітіріп шығат мектепті? Шамамен қанша пайызы? Шамамен 50-60% деп айтсақ болады. 50-60%. Бірақ бұл барлық жұмыс жасап жүрді. Барлық мектепке тән үрдіс емес қой? Тек жекелеген жаңа? Жекелеген мектептер болмаса, барлық неменеге жаңағы үрдіс деп айтылмаймыз. Өйткені қазір біз оның қандай материалдық базамен және қандай маманға байланысты ғой барлығы. Біздің информатика ғылымы жаңағы ол барлық ғылым саласында бірдей жүре береді. Кез келген жерге барсаң да, қай мамандықты оқысаң да, жаңағы информатика, компьютерді білуіңіз керек. Сонымен қатар жаңағы информатика ғылымы ол бір орында тұрмайды. Қазір жасаған программаңыз қазір 1 сағаттан кейін немесе 2 күннен кейін ескіріп қалуы мүмкін. Үнемі жаңарыс үстінде болады. Сондықтан өзім әріптестерім айтады, үнемі жаңағы ізденісте, үнемі сол көштен қалмай ілесіп отыруымыз керек. Түсінікті. Яғни, көштен қалмай отыру үшін міндетті түрде жаңа материалдық техникалық база жаңару керек дедіңіздер, иә? Қазіргі 2 сауал қойғым келіп отыр, өзіңізде нақтылай кету мақсатында. Біріншіден, жаңа сіз айтып отырған компьютерлер қаншалықты жаңартылады мектептерде, және екіншісі, сіздер өздеріңіз ұстаз ретінде жылына қанша рет немесе қанша жылда неше рет біліктілік тәжірибесін көтеру оқу, қалай дейміз оны, тәжірибе алмасасыздар? Енді біз қазір пандемияға кішкене шектеліп қалдық, айтпесе оғанға дейін жаңағы робототехника курстары болды, одан кейін жаңа 3D графика курстары, тағы басқа курстар өте көп. Бірақ оның өзінде жаңа мұғалім бірдеңе үйреніп, осыдан істеймін, осыдан бір нәтиже шығарам деп бармаса, ол мүмкін емес. Өйткені ол келгеннен кейін де үнемі айналыспасаңыз, ол ұмытылып қалады. Кез келген нәрсені жаңа үйретіп қойып берген нәрсені, мысалы робототехника болсын, Arduino болсын. Енді бізде көп жағдайда, мысалы, кейбір мектептерде жаңағы робототехниканы, сосын кейін жаңағы Arduino-мен формально өтуге тура келеді, өйткені кейбір материалдық базасында ондай дүниелер жоқ. Мысалы, мен өзім балаларға бастауыш сыныптарда, мысалы, 4-ші сыныпта робототехника деген бар, оны оқытқан кезде онлайн роботтар бар, соларды құрастырып, солармен жұмыс істеуді жаңағы үйретемін. Түсінікті. Ал енді қаншалықты білімдеріңізді жетілдіресіздер? Жетілдіріп отырасыздар. Жаңа айтып өттім ғой, пандемияға дейін курстар болып тұрған. Енді қазір өзіңіз қазір ақпарат деген өте көп қой. Интернеттен қарасаңыз да, аннан, мыннан, ютубтан барлығынан іздесеңіз ақпарат толып жатыр. Сондықтан жаңағы IT саласының мамандары өздерін жетілдірумен айналысады. Өйткені мысалы IT саласының өзі бірнеше түрге бөлінеді ғой, оның ішінде жаңағы графикасы бар, жаңағы видео бөліп кетеді, мысалы, жаңағы графика деген суреттер жасау, тағы басқа сол сияқты, одан кейін аудио, сол сияқты өте салалар көп, соның барлығын біріктіре келе, мультимедиа деген ұғым содан шыққан ғой, соның барлығын біріктіре келе, соның үнемі ізденісте, үнемі қарап, сонымен жұмыс жасап отырмаса, ол жаңа айттық қой, 1 жылда шыққан программа келесі жылы ескіріп қалып отырады. Сондықтан үнемі мұғалімдердің өзінің ізденісі болмаса, ол көштен қалып қояды. Түсінікті, жақсы, көп рахмет. Рахмет айтқым келеді өздеріңізге. Басты үш мәселені көтердік деп ойлаймын. Бүгін министр Мырзаның ұсыныстары тамаша, бірақ осы ұсыныстар қосылуы тиіс деп ойлаймын. Ол материалдық техникалық базаның қайта оңалуы, мектептерде жаңартылуы. Екінші мәселе ол ұстаздардың біліктілігін көтеріп отыру мәселесі. Және ол үшіншісі әрине мектеп бағдарламасын реттеу, жөнге салу. Көп рахмет, өздеріңізге алтын уақыттарыңызды бөліп, бізбен пайдалы және маңызды деген ақпаратпен бөліскендеріңіз үшін алғыс айтамыз. Алардақтағайын. Бізге берілген эфир уақыты осымен тәмам болды. Біз көтерген мәселелер тиісті құзыретті орындарға жетеді деп сенеміз. Сол сеніммен бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.